Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз өте пайдалы, қазір кезде диетологтар мен нутрициологтар көптеп ұсынатын гхи майын, яғни тортасынан ажыратылған сары майдың, іш майдың, құйрық майдың үй жағдайда қалай жасалу рецептін көрсететін боламын. Менімен бірге болыңыздар. Іш майды ертіп, тоң май жасайтын боламыз. Кез келген жануардың іш майы болады, ешкінің де іш майын ертуге болады, сиырдың да іш майын қолдануға болады, жылқының. Бұл табиғи таза май. Видеоның соңына дейін көріңіздер. Іш майды жуып тазалап алдым. Оның ірілеп, көбіктап, турап алуға болады, немесе ет тартқыштан өткізіп алуға болады. Мен жақсылап тазалап аламын, оны ет тартқыштан өткізетін боламын. Майды ет тартқыштан өтетіндегі етіп турап аламыз. Тураған кезде қажет емес бездер шығуы мүмкін, оны алып тастаңыздар. Үйде тоңазытқышта жиналып қалған жылқының, сиырдың, ешкінің іш майларын, қойдың құйрық майларын үйден ертсеңіздер болады. Қойдың құйрық майын бөлек ерткен дұрыс. Барлығында майдалап, көбіктап, турап ертуге де болады, немесе мясорубкадан өткізіп ертуге болады. Мясорубкадан өткізіп ертсеңіз, майды ерткен кезде артық қалдықтары өте аз шығатын болады. Соны ескеріңіздер. Іш майлардың барлығы таза табиғи майлардың бірі. Өздеріңіз білетіндей, күнбағыс майымен қатар жануар майы да қажет болады. Ертеректе әжелеріміз, аналарымыз мұндай жануардың майын ысырап етпеген. Тамақ жасаса да осы майды қолдана білген. Өзіне тән иісі, дәмі болады. Енді іш майымызды осындай құрғақ қазанға салып, газын отына қойып, төмен отта ертетін боламыз. Жаймен араластырамыз, осылай ери бастайды. Бетіне осындай ақ көбік шығады, бұл көбікті барынша алып тастауға тырысыңыздар. Баяу отта 15-20 минуттай қайнатып алдым. Дайын болды. Енді кішкене суығаннан кейін осындай бос таза банкаларға құйып аламыз. Банкаға сүзіп құйып аламыз. Артық қалдықтарын сүзгіден алып тастаймыз. Енді осы майды 2-3 сағатқа бөлме температурасында бетін жауып қалдырамыз. Өзі тоңып қалады. Аты айтып тұрғандай, тоңмай өзі тез тоңады. Енді сары майды ертетін боламыз. Яғни үй жағдайында сары майымызды ертеміз. Яғни күйдірілген май деп те атап жатады бұл майды. Ертеден бұл майды аналарымыз, әжелеріміз көптеп пайдаланатын болған. Қазір сіздер сол майдың дұрыс дайындау тәсілін сіздерге көрсететін боламын. Осындай шұңғылдау ыдыстарға майымызды салып шығамыз. Менің бұл жерде қолдың таза майы, таза сары майы, ал егерде сіздерде қолдың таза сары майы болмаса, дүкеннен 82% сары майдан жасай аласыздар. Міндетті түрде 82% сары май болу қажет. Соны ескеріңіздер. Одан төмен майды, одан 82%-дан төмен пайызды майлар күйдіруге келмейді. Ыдысқа салып, газдың отына қоямыз. Қатты отқа қойып, толық қайнағанын күтетін боламыз. Байқасаңыздар, жайлап еріп жатыр. Толықтай қайнағаннан кейін
Толықтай қайнағаннан кейін осындай ақ көбіктер шыға бастайды. Оны жайнедеп алып тастап отырамыз. Бұл көбіктер майдың құрамындағы керек емес артық белоктар, заттар болып табылады. Сондықтан оны алып тастап отырамыз. Егер дүкеннің сары майы болса, көбірек көбігі шығуы мүмкін, барлығын алып тастаңыздар. Май қаншалықты таза шықса, соншалықты көбігі аз шығуы керек. Қайнағаннан кейін баяу отта 1,5-2 сағат қайнатыңыздар. Әдемі баяу отта қайнау керек. Әр жарты сағат сайын осындай көбігін алып тастаңыздар. Осындай күйдірілген майдың адам ағзасына пайдасы өте зор екен. Медициналық жағынан да дәлелденген. Байқасаңыздар, қазіргі кезде диетологтар, нутрициологтар күнбағыс майының орнына тамақты қуыруға болсын, жұмыртқа қуыруға болсын, осындай майды қолданған дұрыс деп ұсынып жатады. Жаңа босанған аналарға да осы майды ішкізіп жатады. Байқасаңыздар, майымыздың түсі өзгеріп, кішкене тұнықтау болды. Және керек емес артық заттардың барлығы түбіне шөкті. Майымыз дайын болды. Енді 2 сағаттың көлемінде қайнады. Қайнаған майымызды таза банкымызға немесе бөлек ыдысымызға осылай марлемен сүзіп алатын боламыз. Сүзіп алған майды бетін жаппай бөлме температурасында суытып аламыз. Суығаннан кейін бөлме температурасында сақтап пайдалана берсек болады. Тоңазытқышта салу міндетті емес, ешқандай ашымайды, бұзылмайды. Қайта көптеп тұрған сайын майдың пайдалы қасиеті арта береді екен. Бұрындары өзімнің әжем жазда осылай тортасынан ажыратып, күйдіріп қысқа деп сақтап қоятын. Бұл ең таза, ең пайдалы май болып табылады. Нанға жағып жесеңіз де жүрекке тимейді. Баланың кашасына да қосуға болады, немесе жұмыртқа қуыруға, тамақты қуыруға пайдалана берсеңіздер болады. Ал егер жөтел тұмау болған жағдайда бір стакан ыстық сүтке 1 шай қасық май қосып, үстінде күйдірілген майды қосып ішуге болады. Күнде таңертең шайға 1 шай қасық осыны күйдірілген май салып ішетін болсаңыз, ағзадағы шлактарды, токсиндерді шығаратын болады. Яғни ішкі құрылыстардың жақсы жүруіне көмектеседі. Косметикалық жағынан да массаж жасауға да болады бұл маймен. Енді осы күйдірілген майдың кішкенесіне мен бал араластырып қоямын. Бал араластырып, осындай күйдірілген майға бал араластырып қойсаңыз, өте дәмді болып шығады. Нанмен жауға да болады. Осындай табиғи балды осы күйдірілген майымызға осындай табиғи балды қосып бірге араластырып, әбден жақсылап араластырып суытып қоямын. Суығаннан кейін крышкасын жауып, бөлме температурасында сақтай берсеңіздер, сақтап пайдалана берсеңіздер болады. Тек бал қосылған күйдірілген майды жақсылап түбіне дейін араластырып, тоңазытқышта сақтап, қатқан күйінше нанға жағып жесеңіздер керемет болады. Енді қойдың құйрық майын бөлек ерітетін боламыз. Ол үшін осындай құрғақ ыдысқа құйрық майды майдалап, көбіктеп турап, осындай ыдысқа салып, газдың отына қоямыз. Бұл құйрық майды ерітілген майымыз тамақ жасауға да, емдік үшін де пайдалануға болады. Майды шыжғырамыз, яғни ерітеміз. Ақ майымыз әбден кішірейіп,
алтын түске айналғанша майымызды осылай ерітетін боламыз. Алтын түске айналғанда әбден кішірейгенде майды өшіреміз. Майымыз дайын, енді бетіне шұжығын осындай ситаның көмегімен сүзіп алатын боламыз. Бұл шұжықты ыстық күйінде жеуге ұсынамын. Нанға қосып жеуге болады. Және бұл шұжықты ашыған нанның қамырына қосып, нанмен ыстықтай жеуге болады. Мантыға да, пирожкиға да қосып жеуге болады. Бұл құйрық майдың ертілген құйрық майды бронхы кезінде бір шай қасығын, ертілген құйрық майдың бір шай қасығын, бір шай қасық балмен ертіп, көкірекке жағып, сыртына пленка жағып, жатар алдында көкірекке жағып жатсаңыздар, өте пайдасы зор. Тіпті баланың қуығы суықтағанда, кіші дәретіне жіберіп қойғанда да, ұйықтар алдында осындай ертілген құйрық майдың азғантай бөлігін ертіп, жылы күйінде майлап жатқызсаңыздар, 2-3 рет қайталасаңыздар, жақсы ем болады. Емдік үшін қолданатын құйрық май тұздалмаған болу керек. Буын ауырғанда, аяқ қақсағанда, осындай ертілген құйрық майды тіліктеп, жұқалап кесіп, қара бұрыш сеуіп, пленкамен орап, қақсаған жерге, табанға, тізеге, жатар алдында орап қойсаңыз, 2 аптадай қайталасаңыз, жақсы ем болады. Тіпті бөбектің денесін сылағанда емдік қасиеті зор. Тіпті адамның көкірегіне, суықтағанда арқасына, табанына, тіпті беліне осындай құйрық майды ертіп, жылы күйінде жағуға болады. Жылқының іш майы да өте пайдасы зор. Қант диабетіне, бауыр, бүйрек ауруларын емдегенде, асқазан ауруларын алдын алуына да орасан көмегі орасан зор. Ертілген майды сүзгін көмегімен сүзіп алдық. Оны осындай ыдысқа немесе азғантай болса бокалға, немесе кішкентай банкаларға салып суытсаңыздар болады. Бал қосылған күйдірілген сары майымыз дайын. Тағы да бір араластырып, түбіне дейін балымен қоса бір араластырып, тоңазытқышқа сақтайтын боламын. Тоңған кезде, бұл іш майларымыз тоңған кезде майдың түсі осындай аппақ болу өзгереді. Бұны бөлме температурасында сақтай берсеңіз де болады, немесе пакетке салып сақтасаңыздар да болады. Бұл майды бауырсақ пісіргенде, самсаның қатпарлы қамырына тамақ жасағанда осы майды пайдалансаңыздар болады. Және қаттама жасағанда да пайдалануға болады. Самсаның қамырына сары маймен осы тоң майды араластырсаңыз жақсырақ болады. Самсаңыз қытырлап дәмді шығатын болады. Егер де осындай ыдыстағы майыңызды бөлек ала алмасаңыз, түбін газдың отына қойып кішкене ертіп жіберсеңіз, тез жақсы алынатын болады. Мен бұл ыдыстағы майды пакетке салып сақтайтын боламын. Ал қалғаны банкының ыдысында бөлме температурасында сақтай беремін. Және тамақ жасағанда қолданатын боламын. Сіздер де жасап көріңіздер. Өте таза, табиғи май, адам ағзасына ешқандай зияны жоқ, тек пайдасы көп. Барлығы дайын. Мына
аппақ түсті бұл іш майлар ерітілген, сары түсті бұл күйдірілген сары майлар. Ал мынау күйдірілген сары майымыздың біреуі бал араласқан, күйдірілген май, бал араласқан. Бұны нанға жағып жесеңіздер керемет болады. Күйдірілген таза сары майды да нанға жағып жесеңіздер де жүрекке тимейді. Пайдаланып көріңіздер, жасап көріңіздер. Бұл қойдың құйрығын майын ерткенде шұжығымызды осындай дайын ашылған нанның қамырына салып араластырдым. Міне араласына салып, енді осы шұжық қосылған қамырымызды, нанымызды пешке салып пісіріп аламын. Шұжық қосылған нанымыз өте жұмсақ, өте дәмді, ыстықтай жесеңіздер болады. Сіздер де жасап көріңіздер. Тұмаудың кезінде осындай ыстық сүтке 1 шай қасық ерітілген қойдың құйрық майын қосып ішсеңіздер, адамның денсаулығына, емдік қасиетіне пайдасы зор. Егер менің видеом сіздерге пайдалы болса, ұнаған болса, каналыма тіркеліп, жанында қоңырауша белгісін басып, видеома лайк басып, комментарий жазып қолдауды ұмытпаңыздар.